Армысыздар, қазақтар. Қазақ болсаңыздар, соңына дейін көріңіздер. Мына Магнум туралы көптеген видеолар шығып жатыр. Көптеген адамдар Магнум туралы сөз айтып жатыр. Бірақ ол сөздердің орталарында мен бір нәрсені естіген жоқпын. Бірақ естігім келеді соның барлығын. Магнумға бойкот деп жатсыздар, иә? Жарайды. Магнумға бойкот неғылайық. Барлығы жаңағы Асылхан деген жігітті, жаңағы клиентті курьердің үстіне арыз тастаған, не қылғанда барлығын боқтап жатсыздар, балағаттап жатсыздар, өлім тілеп жатсыздар. Барлығына қосыламын. Көр болсын. Ондай манкұрттер бізге керек емес, біздің елімізге. Алайда барлығымыз осындай жағдайларда бір нені сұрауымыз керек. Мына орыс мектептерді Қазақстандағы жабу керек. Орыс факультеттерді, институт, колледж, университеттерде жабу керек. Сол кезде мынандай манкұрттер, Асылхан сияқтылар азая бастайды. Өз тілінің қадірін білетін азаматтардың саны көбейе бастайды. Өзінің тамырларынан ажырағандардың сандары азаяды. Барлығы не? Мына жағдайда біздің елімізде болып жатқан нәрселердің көбіне кінәлі ол орыс мектеп, орыс университеттер, орыс тілдегі, орыс факультеттегі институт, колледждер. Біз неше жыл бойы елімізде мына өзіміздің налогымызға жау өсіріп отырмыз. Басқа елге, көрші елдерге азаматтарды өсіріп беріп отырмыз. Тегін налогтың арқасында. Онылардың барлығы жабылу керек. Тек қана қазақ мектеп болу керек. Тек қана қазақ университеттер, тек қана қазақ факультеттер болу керек. Қазақ тілді сол кезде біз қолдаған боламыз. Сол кезде қазақ тілі барлық жерде өз орнына, заңды орнына, мәртебелі орнына келеді. Сау болыңыздар.